Қалалық орталық кітапханада апта басында азаматтарды кеңейтілген қабылдау күні болып өтті. Аталмыш іс-шара аясында тұрғындар өздерінің сауалдарын қабылдауды жүргізген қала әкімінің орынбасарлары мен дербес бөлімдерінің басшыларына тікелей жолдауға мүмкіндік алды. Таңертеңгі 10-нан бастап 13:00-ге дейін жалғасын тапқан арнайы кездесуде тұрғындардың басым бөлігі балабақшамен қамту, баспана және жеке сипаттағы мәселелерін шешуге жәрдем сұрап келгендер қатары болды. Жүздесу барысында туындаған сауалдарға жүйе басшылары азаматтарға толымды жауаптарын беріп, нақты шешімдерінің жолдарын нұсқады. Айтып өтсек, дәл мұндай іс-шаралардың басты мақсаты халық пен басқарушы билік арасында байланыс орнатып қана қоймай, туындап отырған мәселелерге аса мән бере отырып, оны мезгілінде шешіп баса назарға алу болмақ.